саламатсыздар ма азаттықты жаһан жаңалықтары дүние жүзінде және қазақстанға жақын аймақтарда болып жатқан кейбір маңызды оқиғалардан хабардар етейін франция билігінің хабарлауынша сатиралық шарль Хебдо журналының париждегі кеңсесіне қарулы адам қаңтардың жетісі күні шабуыл жасап 12 екі кісі өліп он шақтысы жараланды куәгерлер журнал редакциясында оқ атылғанын айтады апталық сатиралық журнал соңғы жылдары қарама қайшылыққа толы ақпарат таратып танылған еді оның соңғы твитінде ислам мемлекеті діни ультра радикалдық тобының жетекшісі әбу бәкір әл бағдадиді карикатура жарияланған куәгерлердің бірі жергілікті баққа екі қара киінген адамның журнал редакциясы орналасқан ғимаратқа калашников автоматтарын ұстап кіргенін бірнеше минуттан соң атыс естілгенін айтты сосын қарулы адамдар ғимараттан шығып кеткен франция полициясының өкілі люк Пойнант франциялық телеарнаға бұл қырғын деп мәлімдеді ұлыбритания премьер министрі дэвид кэмерон бұл шабуылды тағылыққа теңеді дәл осы журналдың редакциясын 2011 қарашайында жылғы қараша айында пайғамбар туралы карикатура жариялағаны үшін әлдегімдер өртемек болған иранның президенті хасан роухани сәрсенбі күні тегеранда ислам мемлекеті содырлар ұйымын айыптап сөз сөйледі ол парсы шығанағындағы бірқатар елдерді терроршыларды қаржыландырып отыр деп сөкті ақш сирия мен Ирақтағы ислам мемлекеті ұйымының позицияларына әуе соққысын жасай бастаған соң тегеран вашингтонды иракты қайта жаулап алмақшы деп наразылық танытқан бірақ исламшыл содырлардың мыңдаған адамды өлтіріп тұтқынға алуы иранды да тіксіндіріп тастағандай президент хасан рухани ислам мемлекеті дінді жамылып адамдардың басын шапты айуандыққа бар деп сөйледі бірақ көп алдында вашингтон мен тегеран исламшыл содырларға қарсы бірлесе күресу туралы сөз айтқан емес рейтерс агенттігінің хабарлауынша ирандық билік өкілдері бейресми түрде бұл мәселеге қатысты пен ынтымақтастық орнатуға әзірекендерін екендерін айтқан қытайда президент си цзиньпиннің тапсырмасы бойынша басталған жемқорлықпен күрес ауқаны бұрынғы президент ху цзинтаоның кезінде лауазымды қызмет еленген адамдарды шетінен баудай түсіріп жатыр бүгін бұрынғы ішкі қауіпсіздік министрі 71 жастағы джо юнканның сотқа тартылатыны ресми түрде жарияланды коммунистік партия дисциплинасын тексеру комиссиясы веб сайтында арнайы мәлімдеме шығарып бұрынғы ішкі қауіпсіздік министрі джо юнканның ісі сотқа жіберілгенін хабарлады былтыр джо партиядан шығарылып үй қамаққа алынған еді оған парақорлықтан бастап мемлекеттік құпияны жариялауға дейінгі аралықта бірнеше айып тағылған жетпіс бір жастағы джо президент сидің жемқорлықпен күрес науқаны кезінде биліктің кәріне ұшыраған ондаған лауазымды тұлғаның бірі ол қытай коммунистік партиясы қырық тоғызыншы жылы билікке жеткеннен бері қылмыстық айып тағылған ең лауазымды тұлға деп сипатталады ақштың форум полиси журналы си ің қытай тарихында болмаған жазалау науқанын бастағанын бұл науқанға әсіресе бұрынғы президент ху цзинтаоның достары мен жақтастары жаппай ілінгенін жазады журналдың сараптамасына сәйкес жергілікті бақта си туралы мақалалар күрт көбейіп ху туралы хабарламалар жоқтың қасына айналған форум полиси ху цзинтаодан гөрі оның алдындағы президент цзян цзиминнің аты қазіргі ресми ақпарат құралдарында көбірек аталатынына назар аударады адам ұшырып әкететіндей қатты жел тек астанада соғады деп ойласаңыз қателесесіз бүгін түсірілген мына бір видеода израиль астанасы тель авивтің түбінде тұрған рамат ган қаласында бір әйелді жел ұшырып әкете жаздады елдің солтүстігінде қатты дауыл тұрып тіпті қар жауып жылы аймақтың тұрғындары үйінен шыға қалды мына видеодан рамат қаласында жел ұшырып әкете жаздаған көруге болады елдің солтүстік өңірінде ауа райы күрт бұзылып жылы аймақтың адамдары қапалақтап жауған қарға қайран қалысты иерусалимде орта мектептер жабылып қалды израильде 2013 мың он үшінші жылғы желтоқсанда да үш да күн қар жауып аймақтың ауа райы өзгере бастағаны байқалған еді мұндай өзгерістің кесірінен жылу жүйесі істен шығып электр желілері бүлінген болатын жергілікті метеорологтар бұл жолы түскен қардың қалыңдығы алпыс сантиметрге жетуі мүмкін деп болжайды бүгін дүние жүзіндегі православ христиандар рождество мерамын тойлап жатыр олардың ішінде діни жоралғыларын татар тілінде атқарғандары да бар қазандағы шоқынған татарлар қауымы да осы мерекені атап өтті қазандағы тихвин шіркеуі рождество литургиясы татар тілінде өтетін жалғыз ғибадатхана қазанның жетісіне қараған түні бұл орынға 300-дей шоқынған татар жиналып құлшылық қылды татарстанда отыз мыңнан астам шоқынған татар бар олар 16-шы және 19-шы ғасырлар арасында ресей басқыншылығы кезінде күшпен шоқындырылған мұсылман татарлардың ұрпағы бүгінгі жақын жаңалықтары осы тұста тәмам болды париждегі сатиралық журналға жасалған шабуылдың жай жапсары туралы көбірек білгілеріңіз келсе азаттықтың веб сайтынан ең соңғы мәліметтерді оқи аласыздар келесі жүздескенше сау болыңыздар